Ел тарихында еңбек жолын қарапайым орман шаруашылығының қызметкері болып бастаған. Үкімет басшысы ретінде мойындалған тау тұлға бар. Ол Нұртас Оңдасынов, Түркістанның тумасы, Қазақ кеңесі халық комиссариатының, Қазақ республикасы жоғарғы кеңесінің төрағасы. Атардақты азаматтың жүріп өткен жолы кез келген жасқа үлгі болуға тұрарлық. Осыны көкеге берік тоқыған түркістандықтар нар тұлғаның 100 жылдық мерейтойын дүркіретіп тойлады. Нұртас Дәндібайұлы соғыс жылдарының өзінде әдебиет, өнер, білімді назардан тыс қалдырмаған, мектеп санын көбейтуді күн тәртібінен түсірмеген. Саналы ғұмырында адалдық пен әділдікті ұлт мүддесін ту етіп көтеріп өткен нар тұлғалы Нұртас Оңдасыновты елі осы қасиеттер үшін ардақтайды. Осы еңбегі үшін тарих тақтасында атын алтын әріппен жазып қалдырды. Ел ардағының мерейтойын түркістандықтар республикалық дәрежеде атап өтті. Тек қана осы Түркістанда емес, жалпы осы мемлекет деңгейінде білетін болғандықтан осындай үлкен той іс-шара жасап өтіп жатыр. Осы ретінде біз мінекей бүгін қазір мінекей Нұртас Оңдасынов атындағы аллея тұрмыз. Жаңа ғана өздеріңіз білесіздер, Нұртас Оңдасынов атындағы көшеге тақта аштық. Жалпы Нұртас Оңдасынов ағамыздың атында Түркістан қаласында мектеп, көше, одан кейін аллеялар осындай ашылған. Мерейтой ғылыми-теориялық конференциядан басталды. Еліміздің әр түкпірінен жиналған ғалымдар мен Оңдасыновтың көзін көргендер тау тұлға жайындағы естеліктерін айтты. Еліміздің мемлекет болып қалыптасудағы ұшан теңіз қызметінен халықты хабардар етті. Нұртас Оңдасыновтай үкімет басшысының еліне, жеріне, өз ұлтына деген барынша адалдығы, барынша тазалығы. Дүние боққа қызықпай, тек қана халқым, халқым деп өткен қаһармандығы. Осы қасиеттің арқасында ол Қазақстан экономикасы мен мәдениетін бір емес екі сатыға көтерді. Бұл күні сондай-ақ Нұртас Оңдасынов атына берілген көшедегі тау тұлға ескерткіш тақтасының ашылу салтанаты болып өтті. Күрделі жөндеуден өтіп, халыққа жаңаша сипатта қызмет көрсете бастаған мұражайда да қайраткердің өмір жолынан мол деректер берілді. Салтанатты шараға қатысқан қайраткердің немересі Нұртас Оңдасынов Қазақстан билігіне деген алғысының шексіз екенін жеткізді. Думанды той балуандар күресі, волейболдан командалар арасындағы жарыс пен ат спорты ойындарына ұласты. Түркістан қаласынан Нұргүл Тапаева, Бауыржан Испеков, Бауыржан Пазылов, оңтүстік ақпарат.